Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Жылы комплекс Шахристан, үш бөлмелі пәтер, бағасы келісімді. Мінекей, кірген кезде сразу сол жақ беткейімізде, міне, жуынатын ванная комнатасы, оң жағымызда, мінекей, полностью шкафтармен встроенный бір жатын бөлме. Барлық бөлмеде, мінекей, керемет ремонт, кондиционер орнатылған. Ал мына жерде зал, холл два в одном, толық жиһаздармен жабдықталған. Мінекей, әдемі бұл зал бөлмесі и через зал керемет кухня, встроенная полностью. Бұл жерде де барлық техника, стол, стулья, посудасына дейін орнатылған, холодильник. Мінекей, терезесі, мына есігінің өзі, мінекей, шкаф раздвижной. И және мына іште бір үлкен осы үй егелеріне арналған жатын бөлме. Бұл жерде де толық жиһаздармен жабдықталған. Мінекей, тамаша квартира, үш бөлмелі и топовая локация. Мінекей, ар жағымызда Түркістан сарайы, Жастар сарайы, библиотека және, мінекей, керемет парк бар бұл жерде, мінекей, аллея. Осындай тамаша топовый локациядан үш бөлмелі пәтерді ЖК Шахристан, застройщик Базис, алып үлгереміз. Квартира іздеп жүрген достарыңызға поделиться басып жіберіп қоямыз. Баршаңызға бұйырсын осындай пәтерлер.